Ассалаумалейкум, құрметті оқырмандарым. Менің арнама қош келдіңіздер дегім келеді. Сіздерді бұл видеода да көріп отырғаныма қуаныштымын. Бүгін сіздермен тауық етінен 3 түрлі маринадта пеште пісетін шашликтердің рецептісімен бөлісетін боламын. Ең алдымен тауығымыздың төс етін 4 бұрыштап, орташа көлемде турап алатын боламыз. Турап дайындап алған тауығымыздың үстінен бір дана сарымсақ, тұз, қара бұрыш және де қызыл бұрышты қосатын боламыз. Қызыл бұрыш өз қалауларыңызша, егерде кішкене ащылау болған қаласаңыздар, көптеу қоссаңыздар болады. Және де үстінен сұйық майымызды құйып, жақсылап араластырып алатын боламыз. Мінекей, енді осы массамызды теңдей 3 бөлікке бөліп аламыз. Яғни 200 граммнан болады. 200 граммнан кішкене асуы мүмкін, себебі үстінен біз сұйық май қойдық, дәмдеуіштер салдық. Енді үшеуін 3 түрлі маринадтайтын боламыз. Бірінші тауығымызға маринад үшін 1 шай қасық горчица, ұнтақ түрін немесе қоймалжың паста түрін қоссаңыздар да болады, және де 1 шай қасық балымызды қосамыз. Жақсылап араластырамыз. Шетке алып, екінші маринадымызға кірісеміз. Екінші маринад үшін бізге 1 шай қасық томат пастасы және де 1 шай қасық қаймақ қажет болады. Бұны да жақсылап араластырып, шетке алып қоятын боламыз. Үшінші маринадымыз тіптен қарапайым, 2 ас қасық соя соусын қоссақ болғаны. Бұны да жақсылап араластырамыз. Маринадта болған тауықтарымызды маринады сіңуі үшін жарты сағат көлемінде қалдыратын боламыз. Одан көбірек қалдырсаңыздар тіптен жақсы. Жарты сағаттан кейін осындай ағаш башкаларға біз еттерімізді шаншып шығатын боламыз. Дәл осы рецептпен жасайтын болсаңыздар, сіздерде әр маринадталған тауық етінен 2 данадан шашликтер шығатын болады. 2 данаға бөліп, осылай башкамызға шаншып алатын боламыз. Пергамент немесе фольга төселген противенімізге орналастырып аламыз. Дайын болған шашликтерімізді 200 градуста қызып тұрған пешімізде 30-35 минут шамасында пісіріп алатын боламыз. Етіміз дайын болғанша пиязымызды дайындаймыз. Менде осындай ақжелкен және де жарты дана қызыл пияз. Пиязымызды өте ұсақтап, жұқалап турап аламыз. Ақжелкенімізді дәл солай ұсақтап тураймыз. Қаласаңыздар, аз көк немесе көк пияз пайдалансаңыздар да болады. Екеуін жақсылап араластырып аламыз. Егерде уксустарыңыз болса, уксус қосып жіберсеңіздер тіптен керемет болады. Менде болмағандықтан қоса алмадым. Дайын болған шашликтерімізді әдемі етіп ыдысымызға орналастырамыз. Жаңа дайындап алған пиязымызбен шашликтерімізді әсемдейміз. Бір жағынан көрік береді, бір жағынан пиязбен қосып жеген өте дәмді болады. Мінекей қыздар, біздің өте жеңіл дайындалатын әрі өте дәмді шашликтеріміз дайын. Міндетті түрде жасап көріңіздер, ас болсын.